Эфирде Дагыстан радиосы. Амансыңызбы, үңізге яқшылық аяулы радио тыңдаушылар. Бүгін 6 июнь, сәлі күн, заман 11:25 дақиқа. Соңғы хабарларды береміз. Россияның президенті Владимир Путин 2018 жылдан алып, 2027 жылға дейін елімізде балалықтың 10 жылдығын өткеру ақында білдіру еткен МТС-ті указы ұқтияр білдіру порталында ерлескен. Ондай қарарды алу өзі-өзінің туыл 2012-2017 жылларға балалардың қызықсынуы үшін Миллет әрекетінің стратегиясын яшоға ендірудің барысында етіскен үстінліктер тамамларын еске алып, балалықты яқлау тармағында өкметлік политикасын ендіден армағанда да егілендіру мұрат бар. Балалықтың 10 жылдық планы юықтағы 2 жылға Россиядың министрлер кабинеті әзірлеп бітпеге керек болады. Айтып озайық, февраль айында Федерация Советінің спикері Валентина Матвиенко премьер-министр Дмитрий Медведевке балалық 10 жылдығының проектін беркіту ақында тілек салған. Россияншылардың беркітулері бойынша еліміздің бас дұшпанлары Американың Бірлескен Штатлары ем Украина болады екен. Оның ақында Левада орталығы өзінің берген сорауына алған жауабында тоқтастырған. А Белоруссияды, Қытайды, ем Қазақстан республикаларын еліміздің яшаушылары өзлерінің союзниктеріне санайдылар. Яуап бергенлердің 46% Россияға, Белоруссия өкіметі қалғанлардан есе бек кеуық дегенлер. Сосы ел яшаушылары Россияға қылық, едап, тұрмыс яшау яғыннан әр заман юықлардан болған. Россия Федерациясының есаплау палатасының басы Татьяна Голикова ашқыландыратаған кепте, Россия ерінде пенсиялық ясын көтеру қысқа болжал ішінде пенсиялық фондын игі кепте баланс етпеге амалын берейі. Бұ темады әліге дейім тек финансистлер ортаға салып қарайдылар. Яшаушылар яғынан болса, сенім ең. Неге десе, еліміздің яшаушылары өкметлік финанс мәселесін граждандар есабынан шешпеге сүйеділер дейділер. Оның айтуына көре, сөз яшауды өстірудің ақында туыл, құллық етпеге бола тағанлардың яслары өсу ақында болмаға кере. Ама бұ көрсету бойынша әліге дейім статистикада ең. Дағыстан Республикасының басының имправительствосының администрациясының баспа службасы білдіреді аған кепте, Дағыстан Республикасының басы Рамазан Абдулатипов экологларды, табиат сақылау служба құлықшыларын, тармақтың ветеранларын, кеспелік байрам, эколог күнімен құтлаған. Бүгінгі күнлерде табиат сақылау органлары, республикадың бар болған табиат потенциалын сақылау туыл, оны өстіру үшін аззат етпейділер. Россияда экология елі деп білдіру біздің бәрімізге табиатты біліп қолланмаға үкен яваплық салады. Бізге өктімсімеге көп зат бар. Дағыстан Республикасы түрлі байлық ресурсларын болған әлемет ері. Күшлерімізді біріктіріп, біздің келек несілге таза ауа ем су, орман байлығын ем оңғысылы ерлерді қалдырмаға боламыз. Сіздің кеспілік әрекетіңізде еніден армағанда да үстінліктер жорайман деп өзінің құтлауын тамамлайды. Экология күніне бағысланып бас қаладың достық үйінде Дағыстан Республикасының табиат ресурслар ем экология министерствосының жамағат палатасының кеңлескен жиыны болып өтті. Дағыстан правительствосының председателінің орынбасары Билал Амаров бәрісінде экология күнімен құтлады, ем регионды таза ету бойынша жүрітілі таған құлықларда тоқталды. Республика алдына салынған экология мәселесін біргелесіп еріне еткеру керегін айтты. Бұяқтан есаплар бар, ама оларды шешпеге болады ем керек. Қаралған сұрау бойынша ой тоқтас етуі болып өткен.
Республикамыздың прокуратурасының баспасы службасы білдіреді аған кепті, республикамыздың Ноғай район яшаушысына ұғалуылық ісі ашылған. Себебі, законсыз есікті 140 мың манетке олтыратаған 4 ақ акация терегін шауып алған болып тоқтастыру етілінген. Россия Федерациясының ұғалуылық кодексінің 260 статьясының 2-ші бөлігі бойынша ол 4 жыл тұтнаққа олтырмаға болады екен. Александр Сергей Улы Пушкиннің аты бәріне де белгілі ем аңлаулы. Оның яратушылығын школаларда, жоғары оқу ошақларында үйренеділі. Александр Пушкиннің естелігін тесі дережеде белгілі үшін 6 июн күні Россияда Пушкиннің күні де байрамшыланады. 2011 жылдан алып Россияда Пушкиннің күніне 2-ші атта берілген. Орыс тілінің күні деп. Сосы екі байрамның юқласуы өзі-өзінің туыл. Орыс тілінде Пушкин язған. 6 июн көплігін адемлер үшін Пушкинге бағысланған күн болып қалады. Оның яратушылығын селаушылар Михайловскийге, ем Пушкин тауларына еладылар. Александр Пушкиннің яратушылығы бізім Дағыстан ерінде де абырайлы ем сейлі. Оның язғанларын өздерінің ана тілдеріне Гамзат Садаса, Расул Гамзатов, Анвар Аджиев, Муса Курманалиев, Муталип Митаров, Шахвелет Шахмарданов ем басқалар көшіргөнлер. Махашқалада Пушкин атындағы яслар орталығы ем Пушкиннің естелігі ем орамы бар. 6 июн Пушкиннің естелігіне язушылар ем шайырлер, оқушылар ем студенттер еладылар, ем оның язғанларын, ем оға бағыстанған ятауларын оқойдылар. Бүгінде солай. Біреуде мұтылмаған. Міне бүгін аты бізім Дағыстан Республикасы ерінде туыл, оның тұсында да егі белгілі ем абырайлы болған Магомед Салам Умахановқа тұрған болса 97 ел толаяқ еді. Ама оны дағыстаншылар мұтпағанлар. Үкен Сейман атын ескереділер. Магомед Салам Умаханов белгілі болған өкіметлік әрекетшісі, белгілі соғыс МС ветераны. 1945 жыл Берлинде Рейхстаг үстіне қызыл байрақты ілгенлердің біріншілерінен болады. Біз соңғы хабарларды бердік. Оны сізді таныс еткен Зафира Магомедова.